60 жыл жаттамаған 40 парызды апаларымыз 10 күнде жаттап қайтып отыр ғой. Қазір. Қазір ол жақта. Ол жақта сабақ өтіп жатыр ғой ұстаздарымыз. Бір жақсы жер бар ғой. Ол жақта адамның жүрегі ашық болады. Біздің қазақтар өзі доходпен өмір сүріп өлтіреді ғой. Біреулер сөйлеп отырады. Так, 5-ін 100 000. 10 күндегі 5-інің 100 000-ды 10 күнге 1 000 000. Так, менің 28 жыл қазан бар. Расчет оқыппыз ғой дейді. Нормально оқып. Уже менгі дейді, біреулер айтады, менгі что-то асып кетті дейді. Есептен асып кетті. Біраз уақыт демалсам болады дейді, ше? Солай. Масқара есептейміз ғой біз. Бірақ негізі ол сенің бір қазаңды жаппайды. Бірақ Алла Тағала солай беріп қойғанда бір намазың 100 000 намаздың сауабын аласың. Қаза сөтілмейді, бірақ Алла Тағала саған зияда дейді, қосып береді да. Ол жақта дұғалар қабыл болады. Мына жақта Шымкентте дұға қабыл болмай ма? Шымкентте қабыл болады, бірақ сен не істейсің? Дұға қабыл болу үшін екі шарты бар. Біріншісі, шын сеніммен жасалу керек дұға. Екіншісі, ықыласпен жасалу керек. Бірақ Шымкентте өзің ықылас жоқ қой. Дұға қылып отырып, кеше негізі ана запчасын ала салу керек еді. Доллар көтеріліп кетпей тұрып деп ойлап отыра береміз ғой біз. Дұрыс па? Бұл жақта сен дүниенің ішінде жүрдің. Атауы айтсай, ғалымдар айтады екен. Намаздың ішінде бар ғой, дүниеге беріліміз ғой. Айтады, сенің дүниеге берілуіңде уже шек жоқ. Хотя бы намазға кіретін кезде Аллаху Акбар бар ғой. Хотя бы осы Аллаху Акбарды дүниеге берілмей ықласпен жасашы дейді. Ал ол жақта не болады? Ол жақта сен олай дүниеге берілмейсің. Өйткені жаңа айттық қой, Алла Тағала сенің жүрегіңдегі уайымды алып тастайды да. Сен құлшылықты шынымен жасай аласың. Одан кейін бізде негізі дұғаның қабыл болуы үшін мықты сенім керек еді ғой. Қағбаның жанында жүрген кезде ше адамдардың сенімдері басқаша болады. Сезеді. Өз жігіттер айтады ғой. Бірінші өзі сөйерге барып намаз бастаған жігіттердің бір екеуі айтып отырды. Құдайдың құдіреті дейді. Мына жерде дұға қыламыз дейді да. Елден хабарласып отыр дейді. Тірлігіміз шешілді деп ше. Біреуге дұға қыласың ғой. Анау хабарласып тірлігім шешілді. Мен айтамын да сен сторисіңе жазып қойсай, проблема шешеміз деп. Заказ бере беріңдер, мынақтан проблема жоқ. Батамен шешеміз деп. Әзілдеймін ғой. Бірақ шын мен сондай да дұға қыласың ғой. Дұға. Әшейін ойлаған нәрселерің бола береді. Ай алла. Сол жаққа баруды баршамызға Алла нәсіп етсін. Талай адамдар шай ол жерді армандап кеткен ғой. Қызыке. Ол жерге бару үшін шындап келген кезде ақша керек емес. Ниет керек. Ниет болды ма, Алла Тағала саған реттестіріп береді. Ниетің жоқ па, желеулер шыға береді. Ең ақыры қатты дүниесі көп адамдар ше, Құдайдың құдіреті баруға қорқады. Неге десе, барып келгеннен кейін же уже өзіне өзі ауырлатады. Барып келгеннен кейін анау болмайды, мынау болмайды, пара болмайды. Мен айтам, саған итак болмайды ғой. Саған бармағанда ол сүннет пе еді саған ол? Ол итак болмайды. Хотя бы ақыр күнәң жазыла берсін, хотя бы осы күнге дейін ғана косяктарыңды бір расчет жасап келсей бар. Дұрыс па? Одан кейін новый дәптерді алып ұрасың ары қарай екінші күнәларын. Хотя бы осы күнге шейін бір тазарып келсейші. Қорқады екен ғой. Қорқады.